Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен, бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Нұр Отан партиясының Қарағанды облыстық филиалына жаңа төраға сайланды. Тасқын судың кесірінен ауыз сусыз қалған Теміртауда жылу өшірілмейтін болды. Шенеуніктер мәселе өз шешімін бір-екі күнде табылады деп отыр. Қазбек би ауданы бойынша аулаларды абаттандыру жұмыстары басталды. Саяси жаңалықтардан бастайық. Нұр Отан партиясының Қарағанды облыстық филиалында жаңа төраға. Бұрынғы аймақ басшысының қызметінің ауысуына байланысты партия мүшелері облыс әкімі Ерлан Қошановты бірауыздан сайлады. Сонымен қатар облыстық партия филиалының 27-ші конференциясында өткен жылға атқарылған істер мен болашақ жоспарлар талқыланды. Нұр Отан партиясы филиалының конференциясына аймағымызда 125 депутат қатысты. Филиал басшыларының айтуынша, өткен жылы 4000 астам түрлі шаралар мен 40-тан астам профилактикалық жиындар ұйымдастырылды. Өкінішке қарай, 2016 жылы партияның 11 мүшесі жауапкершілікке тартылған. Биыл облыстық филиалға 1800 адам шағымданғанымен, алуан себептерге байланысты 25% ғана шешімін тапты. Енді елбасының тапсырмасына орай, алдағы уақытта да тиісті жұмыстар атқарылмақ. Рухани жаңғыру бойынша тек қана экономикамызды, саяси жүйені ғана емес, адамның сана сезімін рухани жаңғырту керек. Әрине, өткен тарих болса, бүгінгі күні болашаққа бағдар жасағанда біз ең бірінші ұлттық идеологиямызда қандай жаңарулар болады, біз оны осы мақала аумағында халықпен бірге өткіземіз. Облыстық партия филиалының 27-ші конференциясына Нұр Отан партиясының хатшысы Наталья Годунова да келді. Партия хатшысының ұсынысымен облыстық филиалдың төрағасы болып, бірауыздан аймақ басшысы Ерлан Қошанов сайланды. Енді елбасының тапсырмасына орай жоспарлар жасалып, тиісті жұмыстар орындалмақ. Партияның басты мақсаты өзге ұйымдарға жетекші болу және түрлі мекемелердің тиімді жұмыс атқаруына, әрі мемлекеттік қызметкерлердің кәсіби, рухани, білікті маман болуына ықпал жасау. Жаңа төраға жиын барысында өңірдің дамуына бар күш-жігерін жұмсап, еңбек етуге уәде берді. Бар күш-жігерімді жұмсауға, бар ақылымды, бар білімімді, бойдағы жігерімді соған жұмсауға мен дайынмын. Осы облысты экономикасын, басқа да жағдайларын алға қарай дамыту үшін мен енді қысқаша айтқанда жұмыс істеуге келген азаматпын деп өзімді есептеймін. Сіздерге рахметімді айтамын. Бүгінгі осы облыстық партия комитетінің төрағасы қып сайлығандарыңыз үшін. Аймақ басшысының алдында экономикалық жобалармен қатар президенттің болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласына сәйкес қыруар жұмыстар тұр. Бүгінде әр салада мемлекеттік бағдарламалар талқыланып, партияның жұмыс тобы да тиісті шараларды қарастыруда. Ендігі осынау қауырт істерді облыс әкімі сала басшыларымен бірге атқармақ. Жаңабек Нарев, Олжас Ғаббасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал осыдан бір апта бұрын елбасы өзінің болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласын жариялаған болатын. Аталмыш мақалада көптің көкейінде жүрген халықтың руханияты мен ұлттық құндылықтарымыз жайлы жүйелі сөз, ұтымды ұсыныстар айтылды. Бұл бағдарлама жайында қарағандылық бірқатар саясаттанушы ғалымдар да оң пікірін білдірді. Байжол Кәріпбаев Қарағанды мемлекеттік университетінің философия психология факультетінің деканы. Ғалымның айтуынша елбасы әрбір сала бойынша атқарылатын істерді елеп екшелеп, артық кемін назарында ұстап халықтың жұмыла жұмыс істеуіне негіз болып отыр. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласында күрделі кезеңдегі күре жолды тағы бір мәрте айқындап берді, дейді саясаттанушы ғалым. Общеизвестно в истории человечества, что любая экономическая политическая реформа. Өздеріңіз білесіздер, адамзат тарихында орын алған кез келген саяси немесе экономикалық реформа рухани қолдаусыз оң нәтиже көрсеткен емес. Жақында жарық көрген елбасының бағдарламалық мақаласы да осыны меңзейді. Демек, жаңа заманда Қазақстанның рухани дамуы да жоғары деңгейде болу керек. Бүгінгі заманның сұранысы да осылай болып отыр. Осы үндеуден соң әрине гуманитарлық салада жүрген әріптестер қуанды. Енді бізге артылған жүктің де салмағы ауыр деп ойлаймын. Ал Теміртау қаласының жұрты су мәселесімен бір аптадан бері арпалысып келеді. Тасқын суы Нұра мен Сергеополь су қоршауларын тұтастай жайпап өткен. Енді жергілікті басшылар халық ыстық судан таршылық көрмесін деп жылу маусымының мерзімін ұзартуды жоспарлап отыр. Нұра мен Сергеополь су қоршаулары Самарқанд қоймасының суы жіберілгенде қирап қалған. Бірақ шенеуніктер табиғи факторы деп бұған ешкімді кінәламады. Есесіне Теміртау қаласының әкімі Ғалым Әшімов су басқан жабдықтарды құтқарып қалу үшін жауапты мамандарға тиісті тапсырмаларды дер кезінде қолға алуды жүктеді. Поэтому
Сейчас эти работы. Ауыз суды ішуге болмайды, бұл сан эпидемиологтардың шешімі. Бәріне ескертіліп айтылды. Сондықтан бұл сұрақтар шешу үшін қажетті жұмыстар қолға алынды. Оқиға сәуірдің 14 күні болыпты. Қаладағы бас сорғылы агрегаты мен ұңғымалардың жұмысы бірден тоқтатылды. Теміртаудың батыс ауданы тіршілік нәрінсіз қалды. Қазірдің өзінде жағдай ушығып тұр. Үйткен ауыз суы Опан шоқысынан әкелінеді екен. Ал кейбір ықшам аудандарында берілетін суды санитарлық дәрігерлер қайнаған күйінде ішуге кеңес береді. Набирают где-то из неизвестных источников. Өзге жерлерден су алған адамдарға оны қайнатып ішу керектігін айтамыз. Ал шоқыдан жеткізілетін су барлық санитарлық талаптарға сай. Сондай-ақ су мәселесі тұрақталмайынша Теміртау қаласында жылыту маусымы да тоқтатылмайтын болды. Мы решили придержать. Қоршаулар қалпына келмегенше жылу өшірілмейтін болады. Өйткені қаланың екінші бөлігі мүлдем сусыз қалайын деп тұр. Сондықтан осындай шешімге келдік. Қазір суға кеткен су қоршаулары кептіріліп жатыр. Бұл жұмыстар 5 күнге жалғасуы мүмкін, ал атқамінерлер теміртаулықтарға ауыз суы аптаның соңына дейін беріледі деп серт берді. Мейрамгүл Салқынбаева, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахтинск қаласында 16 жастағы бойжеткенді әлеуметтік желі арқылы танысқан жігіт зорлаған. Зардап шегуші қыз азаматпен виртуалды түрде сөйлесіп, кейін кездесуге келіскендігін айтады. Екеуі дәмханада жүздескен соң 21 жастағы жігіт көп қабатты үйдің подъезінде жаңа танысқан қызды зорлап кеткен. Қылмыскер жедел іздестіру нәтижесінде қолға түсті. Ұсталған күдікті жасаған қылмысын мойнына алды. Бүгінде ол азаматтың үстінен сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп, тиісті сараптамалар жасалуда. Екеуін жәбірленушімен кездестіру кезінде жәбірленуші оны танып, бүгінгі таңда ұсталған азамат уақытша ұстау изоляторына қамалып, оған қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 120-шы бабы 3-ші тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілген. Ал Теміртауда елді шошытқан жан түршігерлік оқиға болды. Мұнда құрылыс аяқталмаған үйдің маңынан ер адамның денесі табылды. Қылмыскер 45 жастағы азаматтың денесін тұрмыстық қоқыстардың арасына жасырып қойған. Тәртіп сақшыларының жедел іздестіру нәтижесінде көп ұзамай күдікті қолға түсті. Бүгінде күдікті өз қылмысын мойындады. Ер адамның жоғалып кеткендігін полицияға алғашқы болып марқұмның ағасы хабарлаған. Айтуынша бауыры сәуірдің 13-інде үйден шығып кеткен. Содан оралмаған. Тәртіп сақшылары жедел іздестіру тобын құрып, ол адамның денесін бірден тапқан. Іле-шала қылмыстың ізіне түскен полицейлер күдіктіні де анықтады. Ол Теміртаудың 39 жастағы тұрғыны болып шықты. Құрықталған азамат өзі өлтірген адаммен төбелесіп қалғандығын, қанды оқиғадан кейін мәйітті жасырып қойғандығын мойындаған. Берді қазіргі уақытта ұсталған азамат уақытша ұстау изоляторына қамалып, оған қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99-шы бабы 1-ші тармағы, яғни адам өлтіру фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілді. Ал мамандандырылған ауданаралық сотта өз қызын пешке жағып жіберген қаныпезер әке мен анасының ісі межесіне жетіп қалды. Күдіктілер баланы азаптап өлтірген үшін айыпталып отыр. Прокурор азаматты өмір бойын абақтыға жабуды талап етуде. Ал қыз баланың шешесі 10 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Күдікті Илияна Драган бұрын соңды өзінің әжесін өлтіргендігі үшін жазасын өтеп шыққан көрінеді. Ал Владимир Зеленый басқа қылмыс үшін сотталған. Екеуі де мерзімдерінен бұрын шартты түрде бостандыққа шыққан. Содан бері Илияна 3 баланы дүниеге әкеліп үлгеріпті. Үлкен қызы 7 жаста. Ильянаның азаматтық некеде тұрып жатқан күйеуінен 2 баласы бар көрінеді. Владимир өгей қызы Эльвираны алдымен далада үсіріп, артынша пешке жағып жіберген. Эльвираның туған әкесі бұрынғы әйелінің мұндай іске барғандығына сене алмайды. Прокурор бұл қатыгездікпен жасалған қылмыс деп отыр. Бүгін Эльвираның анасы да өгей әкесі де соңғы сөзін айтады. Өзге де жаңалықтар жөнінде, шаһарымыздағы Қазбек би ауданы бойынша аулаларды абаттандыру жұмыстары басталды. Аймақтарды дамыту 2020 бағдарламасы шеңберінде республикалық бюджеттен 300 миллион теңге бөлініп, ағымдағы жылы 12 ғимараттың ауласы абаттандырылатын болады. Қазбек би ауданына қарасты құрылысшылар көшесіндегі 19 үйдің абаттандыру жұмыстары сәуір айынан басталып кеткен. Қазірдің өзінде аула іші сүріліп, жастылдарды отырғызу жұмыстары қызу жүріп жатыр. Қазбек би ауданы әкімдігінің аппараты биылғы абаттандыру бағдарламасын толықтай өз қолына алып отыр.
ежегодно нами проводится работа. Әр жыл сайын Қазыбек би ауданы бойынша аулаларды көркейту, қабаттандыру жұмыстары жүргізіліп келеді. Ағымдағы жылы да бұл жұмыстарды жалғастырамыз. Жалпы жаз айларында 4 үлкен аула толық жаңартылады. Өздеріңіз көріп отырған Құрылысшылар көшесіндегі 19 үйдің ауласын жөндеу жұмыстары басталып кетті. Жалпы бұл аула үшін 87 миллион теңге қаржы бөлінді. Мемлекеттік бағдарлама аясында қазір абаттандыру жұмыстарын жүргізетін мердігер компаниялармен келіссөздер толық аяқталыпты. Жалпы бағдарлама жоспары бойынша аулаларды көгалдандыру, тас жол төсеу, заманауи балалар ойнайтын алаңға және спорт алаңдары салынады. Қауіпсіздік шаралары үшін әрбір аулаға бейне бақылау камералары орнатылатын болады. Кроме этого, у нас благоустраивается в этом. Жоспар бойынша аулаларда балаларға, жасөспірімдерге және ересектерге арналған демалатын орындар болады. Сондай-ақ тас жол, көлік қоятын орын, жарықтандыру сияқты маңызды құрылымдар да бой көтереді. Бәріне де заманауи талаптарға сай келетін құрал-жабдықтар орнатылады. Тағы бір айта кетерлігі, абаттандыруға пайдаланатын барлық материалдар отандық өнім. Ағымдағы жылы қала әкімінің тапсырмасымен Қазыбек би ауданына жалпы 4 аулаға абаттандыру жұмыстары жүргізіледі. Атап айтқанда Ермеков, Құрылысшылар, Можайский, Қарбышев көшелеріндегі аулалар толық жаңартылатын болады. Айта кетейік, ағымдағы жылы Қазыбек би ауданы бойынша 9 шағын алаңқайлар толық жөндеуден өтеді деп жоспарланған. Жалпы абаттандыру жұмыстары тамыз айына дейін толық аяқталады деп күтілуде. Жанайдар Мәкен, Исламбек Оспанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі халыққа дер кезінде сапалы, тегін медициналық көмегін ұсынатын бірегей шара. Ағымдағы жылы Қазақстанда енгізілетін сақтандыру жүйесінің талаптары мен жалпы ережелері халыққа қызу насихатталып жатыр. Бүгін қарағандылық жұмыс беруші кәсібилері мен Нұр Отан партиясының хатшысы Наталья Годунова арнайы кездесу өткізді. Медициналық сақтандыру жүйесі медициналық көмек қажет еткенде сақтандырылған жағдай бойынша науқасқа жинаған қаржы. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қорында жиналған қаражат азаматтардың тегін медициналық көмек алу үшін жұмсалады. Яғни, бұрын мемлекет есебінен жүзеге асырылған тегін медициналық қызмет түрі аталған сақтандыру жүйесі арқылы орындалмақ. Қарағандылық жұмыс беруші кәсіпкерлермен кездескен Нұр Отан партиясының хатшысы Наталья Годунова да аталмыш жүйенің негізгі алғы шарттарын түсіндіріп өтті. Қазақстандағы сақтандырудың негізгі ерекшелігі барлық әлемдегі тәжірибені зерттей келе көптеген тиімді жақтарын қарастырған. Бірінші әлеуметтік осал топтар, балалар, жұмыссыздар, студенттер, мүмкіндігі шектеулі азаматтар медициналық қызметті тегін пайдаланады. Екіншіден төлемді тек жұмыс беруші мен қызметкерлер жүзеге асырады. Мемлекет құқықтық реттеу мен қадағалауды жүзеге асырады. Үшіншіден әр жылда сатылып көшуді қарастырады. Айта кетейік, міндетті медициналық салық заңдастырылғандықтан елімізде медициналық қызмет көрсету ақысыз болады. Азаматтарға ұсынылатын тегін науқастық касада барлық сырқаттың емімен дәрі-дәрмегі қарастырылған. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры жарнасыз төлеудің әлеуметтік статусына байланысты азаматтардың 15 санаты босатылған. Наталья Годунова міндетті медициналық сақтандыру кез келген тұрғынды медициналық сақтандырумен қамтамасыз етеді. Оның басты маңыздылығы да сонда. Медициналық сақтандыру ең алдымен адамның өз денсаулығына жауапкершілігін арттырады дейді Нұр Отан партиясының хатшысы. Медициналық сақтандыру жүйесіне аударылатын қаржы мөлшері қазір толық есептеліп қойылған. Бәрі кезең-кезеңмен жүзеге асатын болады. Мемлекет экономикалық тұрғыда белсенді емес тұрғындар үшін жарна енгізетін болады. 2017 жылдан бастап 4%, 2018 жылдан бастап 5%, 2023 жылдан бастап 6%, 2024 жылдан бастап 7%. Ал жұмыс берушілер жалдамалы жұмыскерлер үшін 2017 жылдан бастап 2%, 2020 жылдан бастап 5%-ға дейін жарна аударатын болады. Әлеуметтік міндетті медициналық сақтандыру тек қана мемлекет үшін емес, сонымен қатар халықтың мүддесі үшін қажет дейді мамандар. Халықтың өзінің денсаулығына деген жауапкершілігін арттыру, көптеген аурулардың алдын алу, анықтау мақсатында ағымдағы жылдың бірінші маусымынан бастап жоспарланған әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі енгізілетін болады. Жанайдар Мәкен, Исламбек Осыпанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Қарағандыда аты аңызға айналған рок жұлдызы Виктор Цойдың құрметіне монументалды композиция бой көтеретін болады. Ескерткіш Олимпийский көшесіндегі саябақта орнатылмақ. Сонымен қатар қала әкімдігінің қолдауымен Ернұр Ника қоғамдық қоры аталмыш көше бойына абаттандыру жұмыстарын жүргізеді. Ал болашақ мүсіннің дизайнын дайындау мен жетілдіру үшін арнайы конкурс ұйымдастырылды. Жеңімпаз атанған жобаның авторы жас сәулетші Дмитрий Быков. Қарағандылық тұрғын Дмитрий Быков жеке компанияда сәулетші болып қызмет атқарады. Ол мектеп кезінен Виктор Цойдың жанкүйері екендігін де айтады.
Осы шығармашылық конкурс жария болғанда бірден қатысуға ниет білдірген көрінеді. Өтініші қабылданған соң ол абаттандыру жұмыстары жүргізілетін саябаққа бірнеше рет келіп, жобаның нобайын жасаған. Аумақты жақсы зерттеуінің арқасында ол стерео бейнесіндегі композицияның үлгісін ұсынды. Проект представляет из себя лик. Бұл мүсінге тікелей қараса әйгілі музыкант Виктор Цойдың бейнесін көре алады. Енді мамандармен бірігіп осы мүсінді жасап шығамыз. Композицияны тот баспайтын металдардан жасаймыз. Күн шеңберіндегі мүсіннің биіктігі шамамен 5 метр болады. Айтып өту керек, Дмитрий сәулетшілер одағы ұйымдастырған конкурста үздік композиция жасаған үшін жеңімпаз атанған. Ол осы жеңісінің арқасында 500,000 көлемінде сыйақы алды. Это молодой архитектор. Вот у него свое видение этого монумента. Бұл конкурсқа Дмитрийден басқа 18 сәулетші қатысқан. Олар әділқазылар алқасына түрлі мүсіндердің нобайын ұсынған. Сонымен қатар арасынан таңдалып алынған 5 композицияның авторлары ақшалай сыйлықпен қатар дипломмен марапатталды. Ограничение ни в титулах, ни в возрасте. Бұл конкурсқа көптеген мықты сәулетшілер қатысты. Бұл жерде мықтыны анықтау бізге қиынға соқты. Олардың арасында біз білмейтін сәулетшілер де болды. Барлық жұмыстар бірінен бірі өтетін ерекше болды. Абаттандыру жұмыстары жүргізілетін саябақтың қазіргі жағдайы сын көтермейді. Бірақ жақын арада бұл жер толық өзгертілетін болады. Бұл аймақта құрылыспен қатар тазарту жұмыстары да жүргізіледі. Сондай-ақ саябақта екі биодәретхана, ойын алаңдары, скейт парк, велосипед жолы, Виктор Цойдың сызба негізінде құрылған шағын сәулет композициясы орнатылады. Әзірге абаттандыру жұмыстарының қашан басталатыны белгісіз. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Шаһарымызда бірқатар мерейтойларға орай білім көкжиегі деп аталатын кітап апталығы өткізілуде. Бір аптаға жоспарланған іс-шаралардың бастамасы «Где-где в Караганде» атты квест ойынымен басталды. Қаламыздағы орталық көшелердің бірі квест ойынның бастапқы нүктесі болды. Жасөспірімдер аталмыш ойынға арнайы ұрандарында дайындап келіпті. Студенттер үш топқа бөлініп, төрт бағыт бойынша ойын әлеміне аттанды. Бірінші аялдама Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театрында жастарды қызықты сұрақтар күтіп тұр, дейді Бақыт Мырзатаева. Осы өлкетанулық квест ойыны, бұған қаламыздың колледж студенттері қатысып отыр. Осы белгілі бір мәдени ошақтарында белгіленген тапсырмалар бойынша осы ойыншылар ойынға қатысып, әртүрлі тапсырмаларды орындап, сынақтан өту керек. Әр жерде бұларға өздерінің білімдеріне сай ұпайлар қойылады. Заңгер мамандығында оқитын екінші курс студенті Оксана Шутова квест ойынына бірінші мәрте қатысып отырған көрінеді. Оксананың пайымдауынша квест жасөспірімдердің біліктілігін шыңдауға мүмкіндік берген. Ойын барысында түрлі қызықты сұрақтар мен тапсырмалар болды, дейді студент қыз. Осы сынды әрі қызықты, әрі пайдалы ойындар жиі өткізілсе екен, дейді Оксана. На все задания были довольно-таки непростые. Тапсырмаларды орындау барысында көптеген қиындықтар туындады. Қызықты сәттер де аз болмады. Тапсырмалардың басым көпшілігі қала тұрмысымен тығыз байланысты. Менің тобым барлық тапсырмаларды бәсекелестерден озып шығып, бірінші болып орындады. Квест ойынның соңғы нүктесі Жайық Бектұров атындағы кітапханада қойылды. Қатысушылар кітапхана ішіндегі музей экспонаттарымен де танысып, білімдерін толықтырды. Алаш қозғалысының 100 жылдығы Экспо 2017 халықаралық көрмесінің елімізде өтуі және де Жайық Бектұровтың 105 жылдығына орай бір апта бойы шаралар өткізілуде. Апталық қорытындысы 25 сәуір күні қойылады. Жеңімпаздар арнайы сыйлықтармен, мадақтама қағаздармен марапатталады. Аяжан Ералқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бірінші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да маңызды жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.